басқалар қайда жоғалып кеттің? Сонша ұзақ жүрдіңіздер. Асқар қайда? Түсінесің бе, қызым? Тәл базарының жанында машинаның дөңгелегі жарылып қалмасы бар ма? Міне, бәрін өзімнің көтеріп әкелуіме тура келді. Ал Асқарша ол сонда қалды ма? Әрине. Енді машинаны тастап кетпейтін шығар. Мам, Асқар ол жерде әлі қанша болатынын білесіз бе? Білмедім. Дөңгелекті жөндейтін біреуді тапқанша біраз бөгелемін деген. Түсінікті. Әкексің. Бауырым, көмек керек пе? Жоқ, аға, өзім істеймін. Немене кірмей кетті? Қапыз айтты аналар. Аналардың бәріне не болғаны е? Бүгін қалада ешкімге ақша керегі жоқ па не бәле? Сіз бе? Иә, мен. Сен қазір барлық үшін жауап бересің оңбаған, білдің бе? Шынар апай, менің еш кінәм жоқ қой. Кінәм жоқ дейді. Ана жынды қызды маған жіберген кім, а? Соның кесірінен қарызға белшемнен баттым. Оған менің не қатысым бар? Не қатысым бар? Ол қыз келіскенде біз ақшаға шомылып отырған едік қой. Оған қанша төлейміз дегенін сен білесің бе? Сонда қанша? Оның орнына мен барсам болмай ма? Сен бе? Сен не қызсың ба? Не болды қызым? Бірдеңе болды ма, әлде біреуді іздеп жүрсің бе? Сөйлемедіңіз бе? Я, негізі біреуді іздеп жүр едім. Айта ғой. Түсінесіз бе? Мен басында жоғалып кеткем, бірақ енді қайтадан табылдым. Басынан бастап түсіндіріп айтшы, жоғалғаны қалай, табылғаны қалай? Мен жоғалып кеткенде ата-анам келіп осында арыз жазып кеткен екен. Е, ол түсінікті ғой. Олар сені іздейді, алаңдайды. Әрине дұрыс. Бірақ түсінесіз бе, аға, мен қазір осындамын, табылдым. Енді арыздың керегі жоқ. Сіздер де бекер уақыт жоғалтпаңыздар деп арызды қайтып алып кетуге келіп едім. Сен асықпа, қызым. Мен бұл іспен айналыспаймын. Бұл істі бастықтар шешеді. Оның үстіне арызды ата-анаң бастықтарға жазады. Мұрат Ермекұлына екеміз жолығамыз. Бұл істі әп-сәтте шешеді, сен уайымдама. Жүр оған. Жақсы болыпты. Сонда сен қайдағы бір қызбен кабинетіңде болды екен деп мен ақшам туралы ұмыта салуым керек пе? Әділет, ол қайдағы бір қыз емес. Ол бір ерекше керемет қыз. Біздің қалада ондай қыздар жоқ. Ол жалғыз өзі 10 қызға, тіпті 100 қызға татиды. Қойшы олса. Ал маған оны келіп кетер ме? Неге мен ақшасы қауым керек? Жоқ, Мұрат. Біз бұлай келіскен жоқпыз. Маған бұл мүлдем ұнамайды. Онда сенің де көңіліңнен шығатын бірдеме ұйымдастырайық. Мен ешқандай қиындық көріп тұрған жоқпын, әділ. Карта ойнаған кезде бірден әділет досыңды шақырғанды білесің. Ақшамды қайтар, Мұрат. Басқасын білгім де, естігім де келмейді. Әділет,
Түсінші, құрай қайдан ештеңе шықпайды. Одан да тоғыр осындай тағы да бірдеме сен үшін ұйымдастыр жөрей. Біз достар емес біз бе. Бір-бірімізге көмектесуге болады ғой. Қалай ойлайсың, а? Айгүл туралы не айтқың келеді, а? Айт, тыңдап тұрмын. Сендердің семьяларыңа араласқың келмейді. Сенің әйелің бе? Өзің сұрап ал. Жоқ, бауырым, сенікі дұрыс емес. Жаланы жауып бастаған сенсің. Яғни сөз сенен сұралу керек. Жала жауап дейсіз бе? Сіздің Айгүліңіз періште емес. Ал сен араласпа періштесің мақ. Өткенде не істегенде Айгүл екеміз мына көзімен көрдік қой. Ең болмаса араласпай тұрсаң болады. Е, сен қалай қалай сөйлеп тұрсың? Айданың аузына қақпақ болма. Мен ба қақпақ болып тұрған? Иә, сен. Ержан, менің көмекшім бар, ол сен жақсы танисың. Айданың аузына жалғыз қақпақ болатын сол ғана. Солай ма? Енді қарап осылай сөйлейтін болсаң, самат. Жібер. Жігіттер, қойындаш болды. Не болды қошқар құсап? Сен ештеңе байқамасаң білгің келмесе, ештеңе болған жоқ деген сөз емес. Сонымен сен ертің кеп тұр, а? Менің балаларымның анасы менен басқа ешкімге қарамайды. Оны ойлаушы да болма. Ол менің ұлым, басқа ешкімдік емес. Сен оны менен ұрлап алған жоқсың ба? Ұрлап? Не оттап тұрсың? Шындықты айтып тұрмын. Сен ақылыңдан алжастың ба? Сен оны роддомда тастап кетпекші болғансың. Оның саған керегі болмаған. Сен не, қызсың ба? Қайдам? Түсінікті. Қазір кезде бұл проблема емес. Айналайын. Бәк қыздар ол өтімді тауар. Олардың артықшылығы сонда. Ал бірақ сенде онда артықшылық жоқ сияқты. Жарайды бір деген ойластырарыңыз. Сонда не ойластырмақшыз? Мен қайтадан бәк бола алмаймын. Маған бір керемет ой келді. Таптым. Жүр. Жүр. Қайда барамыз? Жүр дейін, мына жерде жап-жақын. Жүр. Жүр, жүр, жүр. Бол, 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 бол. Қазір мен тез барамыз. Ол кезде мен тым жас едім. Ештеңені түсінбейтінмін. Есесіне. Күйеуіміз екеуміз бәрін түсіндік. Сен оны роддомға тастап кетсең де, өзіңмен әкетсең де, жөн түзу ана шықпайтын. Оны көре жатармыз. Сен сонша уақыт өткен соң дайын асқа тік қасық болып келіп тұрсың. Асқар өсті, өзгенін өз көре алады. Енді сен асырау керек. Солай ма? Сен дұрыс түсінбедің. Маған ақша да басқа да керек емес. Тек ұлым ғана керек. Шығы үйден. Біз Асқарға туған атанасындай болдық. Оған шындықты айтпақ түгілі, онымен кездесуге тыйым салам. Сен маған тыйым сала алмайсың. Мен осында қалып ұлымды күтем. Сен қаласаң да қаламасаң да. Шығы үйден. Жарайды. Ондай болса, мен сыртта күтем. Жоқ. Ешкім ештеңені ойластырмайды. Сен барлық кассаны өзіңе қалдырып, жағдайың жақсы жасапсың, а, досым? Сен не айтып тұрсың? Қайдағы касс? Тіпті сол кассы болғанның өзіне біз оны қалай бөлісетін едік? Түк түсінбеймін мен. Ал сен оған басыңды қатырма? Мен бір амалын табар едім. Негізі дұрыс жігіттер бұлай жасамайды. Жанында жүрген адамдарды лақтырмайды. Қайдағын айтпашы. Мен сені лақтырған жоқпын деймін. Мұрат, бұдан былай мен сенімен жұмыс жасамаймын. Және де бұл оқиғаны ұмытады деп. Ойлама. Рұқсат па? Кешіріңіз, нағыз сізге жолықсам дейді.
арызымды қайтып алам деді. Бұл қыз табылды. Сәлеметсіздер ме? Бара бер. Досым, екеуміздің келісіп те қалуымыз мүмкін. Саған не болған? Жаңағыны біреумен төбелесіп қалғандай болып тұрсың. Жоқ, төбелескен жоқпын. Самат кіммен? Әрине, Ержан мен. Құдайым ай. Жақында ғана татуласып едіңдер ғой, тағы не болып қалды? Батка Блучинга? Ана өзің жезөкшесін жақтап, саған жала жаппақшы анау. Маған? Е? Не дедің? Е, болды ғанды, өтті кетті. Өзің не айтып тұрған түсінбейді? Түсінбейді? Тұрыапқа пый! Өзің еркектің деп санап жүр ма? Өзің өліш. Ана жезөкшенің жаңағындай тірлігінен келген біздің үйге қалай алып келді? Мен миыма кірмейді. Тұра тұр. Ол не қайтып келді ме? Әрине. Қайтып келді. Ержан нағыз сорлы екен. Бірақ оны қайтып алғанына қарағанда қатты бағалап тұр ғой. Айгүл, бағалай ма, бағаламай ма? Бірақ Ержан өзін әбден түсірді. Айгүл, ескертіп қойын. Егер сен мына менің көзіме шөп салатын болсаң, айтпат деме. Үзілді кесіп ажырасам. Самат. Кел, кіріп отыр. Сен кім боласың өзің? Қандай арызыңды қайтарып алғалы жүрсің? Аға, уақытыңызды алсам кешіріңізші. Менің ата-анам мені жоғалды деп ойлап, сізге арыз жазып кетіпті. Бірақ мен жоғалған жоқпын, өзім келдім. Енді сол үшін арызды қайтып алсам ба деп ем. Ай, жастар, ай, жастар. Қаңғырып қайда болса, сонда жүрсіңдер. Аты жөнің, фамилияң кім өзің? Ибрагимова. Баян Ибрагимова. Досым, сен барды бір 15 минут шылым шекпеші? Үйсің дұрыс па сен? Не үшін? Ол сен босқа көпірме? Сен маған қарсысың ғой. Есің деме? Міне саған мүмкіндік туып тұр. Қарызыңнан құтылатын. Бар, бар. Шатыр. Мен сәте, Баян қайда? Сіндерге не болған? Екеуің жасырынбақ ойнап жүрсіндер ме? Қайдағы жасырынбақ? Мен расымен де Баянның қайда екен білмеймін. Құрбысына кеткен шығар. Қалайсың? Дөңгелегіңді ауыстырдың ба? Қай құрбысына кетті? Маған нөмерін беріңізші. Түсінбедім. Тағы бірдеңе болып қалды ма? Шаруамыз тез ақтындырамыз. Аға, полиция бастығы қайда? Шын қыз қашан келді? Ауыл бізге қажет емес. Сіздің бұныңыз не? Өзің қалай ойлайсың. Жарайды, уақытты созбайық, тезірек бастасақ, тезірек аяқтаймыз. Мен өте сыпайы да, дөрекі да бола аламын. Оның бәрі саған байланысты. Сіздің бұныңыз не? Жіберіңіз! Жіберіңіз мені! Жібер! Қандай асығасың, а? Жібер! Өтінем, жіберіңізші! Не болғанын айтсаңшы енді? Гүлназ тәте, алаңдамаңыз. Бізде бәрі жақсы. Тек Баян екеуміз кешке киноға бармақшы едік. Келіскен уақыттан кешігіп жатыр. Қоңырау шалсам алмайды. Ол телефонын зарядкаға қойып, үйде ұмытып кетіпті. Нағиман номерін жазып ал. Ол сонымен бірге болуы мүмкін. Рахмет, Гүлназ тәте. Мен қоңырау шалайын. Моня, не күндемейсің, бірдеңе десеңші? Не дейм? Мынадан бір супермодель жасағанша, айға барып картошка еккенім артық. Осы басқа адамың жоқ па сенің? Жоқ, жоқ, жоқ. Бары осы. Мынадан маған бір керемет қыз шығарып берші енді, Моня.
Сен де қалжыңдай екесін. Мен сіздерді естіп отырмын. Ал біз сені көріп отырмыз өкінішке орай. Моня, қанша сұрасаң да берем, басташы. Я, Асқар. Нағима, сен қайдасың? Мен сұлулық салонындамын. Не боп қалды, неге абыршып тұрсың? Баян, сенің жаныңда ма? Жоқ, біз кездесеміз деп керіскен жоқпыз. Не болды? Моня, басташ енді, біздің уақытымыз жоқ. Бастайым, бастайым. Бірақ, надан бір керемет нәтиже шығады деп айта алмаймын. Қайда жүрген? Мен сіз бір бәлеге ұшырап қалмаса болар. Түй. Жіне! Бұлың әрине қызық енді. Бірақ сен тым шеттен шықпай қойсаш, а? Өттім, мен жіберіңізші. Болмаса мен қазір полицияға арыз жазам. Шын айтып тұрсың ба? Жібер! Жұмысың қызып жатыр екен. Тамаққа қашандайын болады? Кешіріңіз, тез кетуім керек. Баян тағы бір бәлеге тап болған сияқты. Қызың ол жағынан өте талантты екен. Рас айтам. Жүрегім бір жамандықты сезіп тұр. Жүрегім? Ал менің асқазаным шұрылдап тұр. Оған не дейсің? Кетуім керек, тез арада. Кетсең кет әрине. Оны өзің білесің. Мен сені ұстамаймын. Бірақ мұна үйге қайтып келуші болма. Заттарыңды жинастырып, бірақ кет. Бұл үй саған қайырымдылық үйім емес. Бұл жерде жұмыс істеуің керек. Қазір тездетіп бірдеңе пісіріп жіберейін. Жоқ, Гүлназ. Дұрыстап, асықпай пісір. Сен неге келдің? Мен шылым шегіп болдым. Қане Ибрагимова, қайт үйіңе. Бұл жерде болған оқиған ешкімге айтушы болма. Шық! Сен бұның не, досым? Кайфты бұзуды саған кім үйреткен, а? Мен сен маған әлі рахмет айтатын боласың. Немене? Мен ол қыз туралы базадан тексердім. Ол әлі кәмелетке толмаған жас қыз екен. Бұл қылығың үшін түрмеде шірейтін едің. Сайтан алғыр. Керек болса, мен де сені құтқара алмас едім. Сол үшін аузың жауап, тыныш отыр. Кімдер неге келмейсің? Мінемі чемаданың дайын күйде өмір сүрмексің бе? Солай деуге де болады. Қой үшін бәрі жақсы болады. Ағаңды жаңа айтқан сөздеріне қарағанда, мен бұл үйде ұзақ көтермейтін сияқтын. Не деп тұрсың ғой дейді? Өсиет хат табылмаған жас Самат екеміз бұл үйге ие бола алмаймыз. Ал ол өз тәртібін мына жерге орната алмайды. Иә,
Бір жағынан солай екен рас. Иә, солай. Мен сені ренжіткізбеймін. Қорықпа. Оған мен өзім де жол бермеймін. Бірақ әңгіме қазір ол жайында емес. Осы сенің киімдерің көп қой. Мына чемоданға қалай сидырасың? Міне ал, менің бар жиған ақшам осы. Құдай үшін осы ақшаны алып кетіп қалшы. Асқар екеуміздің өміріміздің астан кестеңін шығармашы. Саған қанша айтам? Маған ақша керек емес. Онда не керек? А? Не керек? Алдыңа дерлеп тұрып жалынайын ба? Қазір басым жерге жеткенше тағзым етем. Құдай үшін бізді жөнімізге қалдыршы. Бізді ұмытшы. Мен Асқармен сөйлесуім керек. Керегі тек сол. Осы уақытқа дейін керек қылмағанды. Енді не болды? Бұрын мен шаруаны шешуге уақытым бар деп ойлайтынмын. Ал енді? Енді не болды? Жай, іштеңе. Баян, тоқташы. Баян. Баян, тоқташы. Асқар. Баян, сені кімін жетті? Мұна түрің не? Асқар, өтінем мен алып кетші мәне жерден. Саған не болды, айтшы, Баян? Іштеңе сұрамаш, өтінем алып кетші. Жәрет, жүр. Болады. Сенде жылтырақ бар ма? Бар. Ма, клиент кіріп келген кезде бетіне шаш жүрсен, іштеңкен бөлінбейтін шар. Қойыңыздаршы, мен сон жалықты қорқыныштымын ба? Мен де көрейінші. Қорқынышты емесің. Болады саған. Қоя? Иә. Сен сонда ана қалай еді әкендай? Не, эпатажный болып тұрсың. Керемет эпатажный. Шынар, саған осы бұнаны біреу супермодель десе, сенер ме едің? Ай, қайтесің. Жергілікті бай еркектер модельдердің қайсысы керемет екенін айыра алмайды. Оларға бәрі бір престиж болса болды. Престижің түрі мұнау ма сенің? Болды. Болды. Бізге осы жетеді. Жақсы болады. Міне, Оня, рахмет. Рахмет. Ал, тұр, жүр кеттік. Модель. Ең болмаса, блокировкадан шығарсаңшы. Сене маған ренжіп жатырсың ба? Дана, мен сенімен мүлдем сөйлескім деп тұрған жоқ. Әйтпесе тағы арандатты деп шыға келерсің. Ой, Жұлдыз, қояйықшы осының барлығын. Нені? Бітпейтін ұрыс керісімізді. Оның бәрін мен бастап жүрген жоқпын. Е, давай татуласайық. Қаласаң, мен кешегі видеоны өшіріп тастаймын. Ой, сеніп қалдың. Міне, қара. Көрдің бе? Видео жоқ. Кешірші. Мен күдіріс болмапты. Сәрәйт, татуласақ, татуласақ. Бірақ бұл жолы шын ниетпен татуласамыз.
Басқаша қалай да тоғасушы едік. Аймаш, болшы енді. Сен де сәнденің қоймайды екенсің. Біз не клиентке дәл қазір барамыз ба? Жоқ. Модельдер бұлай кеймейтін, түк білмейтін еркектердің өздері жақсы біледі. Қазір бір жерге барып, жақсылап кенеміз. Сонда содан кейін барамыз ба? Жоға, бір екі ай күтеміз. Әрине содан кейін барамыз. Бұл істі тезірек тындыру керек. Түс енді бұл. Тоқтаңшы, Шынар апай. Біз бұлай келіскен жоқпыз. Мен дәл қазір бара алмаймын. Іштей дайындалуым керек. Нағима, енді көлі көлшіп жатқан кезде іштей дайындаласың. Уақыт жоқ қой енді. Егер де ол шынымен де әдемі көйлек болса, мен келісетін шығармын. Нағимаш, болшы енді. Шіркінай, сен өз-өзіңі сүйсінгендей клиенттерді солай тамсанса ғой шіркін. Нағима, жүрші енді, Нағима. О, біздің үйге кімнің келгенін қара. Көріспегелі көп болды. Неге біздің үйге дейсің? Мен бұл үйге қонақ емеспін. Өзінің жігітінің үйінде жүрім ғой. Қойшы, сен талай жігіттің үйін өзіңдікі деп жүрген шығарсың. Маған бірдеңе айтпас бұрын өзіңе қарап ал. Мен саған қарағанда Ержанға барлығын ашық айттым. Ал сенің күйеуің Самат, әлі біраз шындықты білмейтіні анық. Гүлназ әсе, тамақ қашан дайын болады? Бұл жерде төбелес басталып кетпесе, сәлден соң. Аузыңды жап! Әйтпесе өзім жаптыртам. Қойсаңыздаршы, не болды сіздерге? Менен қанша жас үлкен сіздер? Аса үлкен емеспіз. Сонда да бала бақшаның балалары сияқтысыз. Жылдыз, сен болдың ба? Болсаң бар. Кет дедім мен саған. Иә? Бешара келініңе жаным ашы. Сен сияқты истеричка енесі болған қиын ғой. Тым болмағанда балаларыңды ойласаңшы. Ана келініңе не үлгі көрсетіп жүрсің? Айда, сен баланың не екенін білмейсің. Жоқ, рахмет. Самат екенінде атана болғанша, бала таппай қойған мартық. Не дедің? Сұр жылан қайталаш? Енді маған қолымды көтеріп көр. Жасының үлкендігіне қарамай. Кәрі қақпас! Ішімер деймін саған. Мәс саған. Қарай көр өзін. Жөзін жайнап кетіпті ғой. Оған не себеп? Қарындасың мен қайтадан татуластық. Қайтадан ба? Иә. Білесің бе, түнгі клубтағы видеоны та өшірді. Оған сен айттың ба әлде өз өшірді ме? Қайдан өшірді сонда? Қалай қайдан? Телефоннан? Түсінікті онда. Қайда кеттің? Саған не болды? Арсалаңдап жүрсің бе? Құтты мен сияқтысың. Бірақ сен жақсы етсің. Сені бәрі жақсы көреді. Не ергіп отырсың? Кім ергіп отыр? Жұмыс істеп жатырмыз. Саған не болды, ашың қобы болып? Нені істейін? Баян тағы жоғалып кетті. Жоғалып кеткендесі? Хабарласпадың ба? Асқар екеу кездесуі керек еді, бірақ ол да қайда екенін білмейді. Іздеп кеткен шығар. Жарайды, аптық ба? Сонан ау, Асқар дегенге хабарласып көрші. Мүмкін екеу кездескен шығар. Дұрыс. Соған хабарласып көрші. Баян. Қалайсың, жағдайың жақсарды ма? Иә, жақсарып қалды. Білесің бе? Мәңгілік осы жерде отыра бергім келеді. Үйге барып ата-анама қарауға ұяламын. Маман қоңырау шалып отыр. Сөйлесесің бе? Жоқ. Сен телефонды алып, мен сенің жаныңда бәрі дұрыс деп айта салшы етпеймін. Иә, Гүлназ әпке. Баян, мені жанымда алаңдамаңыз.
Жарай. Баян, енді маған полиция бөлімшесінде не болғанын айтпаш. Қалай? Мына жерде бүкіл киімді өлшеп көрдің. Біреуі де жараспайды ғой. Бір қап кигізіп қойған сияқты тұр. Енді оған мен кінәлі емеспін ғой. Бұларды кімге арнап тіккен, мен қайдан білейін. Фигурасы бар қыздарға арнап тіккен. Кімге дейді ғой? Еңді шығылай кішкене. Жинал, басын көтер. Сен осы модельдердің қалай жүргенін көріп пе едің, а? Әрине. Телевизордан бір-екі рет көргем. Жүр, жүр. Түсінікті. Сен бір ғой, клиенттердің көзінше жүруші болма. Аузыңды да ашпа. Тыныс алуыма бола ма? Болады. Қазір мен саған бір спрей берем, соны аузыңа шашасың. Сонан кейін қанша тыныс алсаң да өзің біл. Біле білсеңіз, мен 5-ші сыныптан бастап жігіттерге ұнайтынмын. Осы уақытқа дейін біреуі де маған шағым айтып көрген емес. Ол боқмұрындар сенің көңіліңе қараған ғой. Мұның не сенің есің дұрыс па? Сен неге өзіңнің өтірігіне жұлдызды сендіріп жүрсің? Түсінбеймін, осы цирк саған неге керек екенін. Айтпақшы, сен әлгі видеоны облакаға сақтап қойдың деп өзің айтқан жоқсың ба? Сақтап қойдым әрине. Мен әр нәрсеге сене салатын сенің әйелің сияқты ақымақ емеспін. Жұлдыз, аңғал қыз. Ал мен не деп тұрмын? Ә, дана. Жұлдыз саған сенген еді. Ал сен оны тағы да алдадың. Сонымен не дегің келіп тұр? Қалай не дегің келіп тұр? Неге өйтіп жасадың сен? Соны айтшы маған. Ішім пісіп кетті. Түсінбейтін несі бар? Енді бәрі түсінікті болды. Есесіне сенің қасындағы адамдардың іші піспайтын болды. Мүлде. Сен де ана жұлдызың сияқты ішті пістыра беретін болыпсың. Онда өзіне іш пістірмайтын біреуді тауып ал. Ал жұлдыз екеумізден аулақ жүр. Табылған ақыл, тауып алам. Ақыры саған керек емес екенмін ғой. Сендердің де маған керек болып тұрғандарың шамалы. Сосын бір кісі кіріп келді де маған бұл жерден кет, бірақ ешкімге айтпа деп айтты. Айтпа деді ме? Иә, мен тек білетінім, ана оңбаған ол кісіге қатты ашуланғанын білем. Ашуланды ма? Ашуланды. Жоқ, Баян, мен бұны бұлай қалдыра алмаймын. Асқар, сен сонда не істемексің? Мен саған тескен жексұрындардың сазайын берем. Жоқ, бүгін тамақ ішеміз ба, жоқ па? Қызметшілердің бәрі бетімен кеткен. Ана Гүлнәс тұрды, бір жерге жүгіріп кетті. Бірдеңе айтайын десем, жоқ. Аха, иә. Өзімен өзі жоғалып кеткен ғой. Айда, тыныш отыр. Болды. Бұл жолы сен жеңіпсің ба? Саған кепсің не болды? Тұз ба, салфеткам алып келуге кеткен шығар? Қазір келіп қалар. Сен не? Ставка қойдың ба? Әдетте сөйтуші едің ғой. Қойдым енді. Самат, қайтып келеді деймісің? Күтіп отырғаныңызға 15 минут болды ғой. Жоқ, бұлай болмайды. Қызметшілердің бәрін жинап алып, дұрыстап сөйлесуің керек. Кешіріңіздер, сыртта бір жұмысым болып қап еді. Әне, айттым ғой саған. Қойшы, сене қалдық. Қызына дұрыс тәрбие бермеген. Сосын жүреді жүгіріп сабылып. Жұлдыз, ғалым қайда? Ол тамақ ішпей ме? Білмеймін. Данамен жүрген шығар қыдырып. Дана, сенің есейетін кезің болды ғой. Не нәрсені де дұрыс түсінуді үйрен. Не болса соған ашылуына беретін кішкентай 5 жасар бала емессің.
Мен ештеңеге де ашуланып тұрған жоқпын. Сен бәрін ойдан шығардың. Көрініп тұр ғой. Бар? Жұлдызыңа барсайшы. Үйдің ішінен сені іздеп таппай жүрген шығар, далаға шығып іздеуге миы жетпей. Ай, Дана, қалай түсіндірсем екен саған. Сен менің қарындасымсың. Мен сені жақсы көремін. Өте қатты жақсы көремін. Бірақ қазір енді менің әйелім бар. Сен мұнымен санасуың керек. Мен сені мүлде тани алмай тұрмын. Ата-анамыз ба, ана жұлдыз ба, әйтеуір біреу сенің шайыңа бірдеңе қосып жіберген. Әйтпесе менің ағам ана сұмырай жайлы бұлай айтпас еді. Біріншіден тіліңді тарт. Екіншіден мен оған шынында да жақсы көңілмен қараймын. Бұл сөздерді айтып тұрған сен емессің. Дана, білесің бе? Мен жақсы көретін қарындасы мен әйелімнің шын көңілмен татуласқанын қалаймын. Ешқашанда татуласпаймыз. Ешқашанда. Мен сен сияқты емеспін. Өз-өзімді сыйлаймын. Ана жұлдыз сияқты. Ақымақтармен ешқашанда дос болмаймын. Айда, ештеңе жемегенсің бе? Бұлар болмайды? Болмайтын, мына сендердің тамақтарың. Ана Гүлназ тамақтың майын сол оңаншама көп қойып, түк жасай алмайды. Қалай жеп жатсыңдар? Мынау не мынау? Құпия рецепт па әлде асқазанды түгелмен құртатын котлета ма? Неткен нәзіксің, Айда. Рахмет. Бірақ сен оны түсінбейтінің қандай өкінішті? Кешіріңіздер, мен бөлмеймін барайын. Мына орындық ыңғайсыз белім ауырып кетті. Құдайым ай, айналам толған нәзіктер. Мен оны түсінем. Байғыз қызың белі ауырады. Жүйкесі де тозған. Оның үстіне оған осында ене тап болатындай не жазды екен? Асқар, мен бұны саған мен үшін кек алып бер деп айтып тұрғаным жоқ. Баян, сен неге түсінбейсің? Бұл жайтты ұмытуға да кешіруге де болмайды. Өтінем, маған ақымақтық жасамаймын деп сөз берші. Жоқ, Баян. Кез келген жігіт өзінің қызын қорғау керек емес пе? Иә, дұрыс айтасың. Білесің бе? Мен тезірек 18-ге толып саған тұрмысқа шығатын күнді асуға күтудемін. Баян, мен саған уәде беремін. Екеуміз үйленеміз. Сосын мен сені бұл қаладан алып кетем. Мына қалада көрген қорлықтарының бәрін ұмыттырам. Асқар, сен мен естігім келген сөзді айтып тұрсың. Асқар сонша кешікті ғой. Хабарласуым керек еді. Хабарласқанда не демексің? Тезірек үйге қайт дейсің бе? Асқар ер жетті саған есеп беруге міндетті емес. Білем, ұлымның өміріндегі талай қызықты өткізіп алдым. Сол үшін өкінем. Камила, жалынам, Құдай үшін. Біздің өміріміздің астан кестеңін шығармашы. Олай істейін деп жатқаным жоқ. Керісінше, жіберіп алған қателіктерімді түзеуге келдім. Түсінесің бе? Қалай түсетесің? Оны кейін білерсің. Сен бар шындықты айтпау үшін мен не істейін, айтшы? Қалағаным істейін, не істейін? Ештеңе істеме. Саған біздің өміріміз ойыншық па? Келесің, кетесің, ойыңа келген істейсің. Ал ол менің өмірім. Түсінесің бе, Асқар, менің өмірім. Алаң болма, мен енді ешқайда кетпеймін. Асқар, күн батып барады.
үйге қайтайық. Ата-ана мойымдап қалған шығар. Жарайды, жүр, мен сені апарып сен. Асқар, мен саған айтқанымды ешкімге айтпаймын деп сөз берші. Жарайды. Жоқ, Асқар, сен мен түсініп тұрсың ба? Өтінем, маған сөз берші. Е, мен жігіттік сөзімде тұрам. Жарайды, жүр, жина. Сен ба? Не болды? Менің ақшамды алып келдің бе? Жоқ. Керемет жаңалығым бар. Немене? Басқа бір үнті ақшасын алып келдің бе? Ақша-ақша деп қоймайды екенсіз. Біздің қалаға керемет модель қыз келді. Премиум класс. Керек емес. Неге бірден олай дейсіз? Мүмкін ол қыз сізге ұнап қалатын шығар? Ұнаса да, ұнамаса да. Сен ол қызды табам дегенше, басқа біреу алып кетеді оны. Ол қыз төменде машинада күтіп отыр. Не дейді? Рас па? Рас айтам. Мен оған бәрін түсіндірдім. Ол бәріне дайын. Не, көтерле бір дейін бе? Ну, давай, алып кел. Бірақ әті, точно вип болсын. Айтпесе, мен сен қыздарың барлығын танейм. Сіз мені ренжітіп тұрсыз. Ол нағыз вип. Ақша жұмсағаныңызға өкінбейсіз. Енді барсай, не істеп тұрсың? Алып кел. Бір секунд. Бір секунд. Қазір. Қазір. Қайда жүрсің? Не мұна тұрым? Не болды? Біз Асқар екеміз қыдырып жүредік. Сосын аяқ астынан кемімді жүрді. Баян, сен де маған өтірік айтып тұрсың ба? А? Жоқ, алдай салатын мен саған жас баламын ба? Кемін жұрдық? Аққаран ажырататын жастамыз. Не болды, айт қане? Мұналарға не болды? Лифте қамап қалды ма? Әлде машиналар ашылмай қалды ма? Ох, міне бізде келдік. Шыдамдылық танытқаныңызға рахмет. Өтінем, кір. Сен қайдан ғана менің басыма сапете қалдың, а? Қандай сайтан сен айдап келді? Мам, сіз осында екенсіз ғой. Сәлем, Асқар. Кәмелі тәтем? Тәтемнің келетін неге айтпағансыз? Жолдан бір гүл алатын ем. Асқар, біз сенімен жақсылап сөйлесуіміз керек.